өзіңізді барыстан кетіп қалды деп айтып жатыр. Рас па сол? Енді кетіп қалғаным рас, өйткені болса да енді мен бір жерде бір іспен көп уақыт айналысатын ондай енді мінезімде жоқ. Жалғам, шаршаймын деген сияқты, және өздеріңіз білесіздер, менің кейбір саяси ұстанымдар биліктің жасап атқан тірлігіне қайшы келеді. Оны енді айтпасақ та түсінікті. Сондықтан мен ойладым, кейбір кезде, мысалы Арман, сенің мынау ұстанымың, мынау біздің ұлттық құндылығымыз қазақ күресіне, мынау үлкен жобаға, Қазақстан барысына кері әсер әкеледі ме деп. Сондықтан мен солдан бөлек болсам, Құдайға шүкір, біздің елімізде мен де алатын азаматтар бар, намысы бар деген сияқты. Сондықтан мен оны жай лақтыра салған жоқпын. Сенімді, мықты азаматтардың қолында